Өңірлі коммуникациялар қызметінде Абай облысындағы «Жасыл Қазақстан» ұлттық жобасын іске асыру тақырыбында брифинг өтті. Жиында ауаны ластанудан қорғау сапасын жақсарту міндеттердің бірі екен айтылды. Толығырақ бейнематериалда. Абай облысының табиғи ресурстар және табиғат пайдалануды реттеу басқармасының басшысы Данияр Тоқтыбаев өңірдегі кәсіпорындарға талдау жүргізіп, оның 116-сы бірінші санаттағы нысандарға жататынын айтты. Қоршаған ортаға ең көп қалдық шығаратын да солар. Қазір бұл кәсіпорындар ауаны ластау деңгейін төмендетуді жоспарлап отыр. Целях улучшения качества атмосферного воздуха. Атмосфералық ауаның сапасын жақсарту мақсатында Семей қаласы бойынша негізгі ластаушы жылу коммунэнерго кәсіпорнында 2023-2024 жылдар кезеңінде қолданыстағы қазандықтарды қайта өңдеу бойынша жұмыстар жоспарланды. Осы жұмыстар аясында атмосфералық ауаға шығарындыларды азайту бойынша іс-шаралар қарастырылған. Ағымдағы жылы 35-ші квартал Ғабасов орталық және Зооведен институт қазандықтарында батарея циклоны орнатылмақ. Бұл құрылғы сөмке сүзгілермен бірге ауаны тазартуды күшейтуге мүмкіндік береді. Жасыл желектерді ұлғайту арқылы экология жақсарады. По стратегическому направлению табиғат определенные задачи. Табиғат стратегиялық бағыты бойынша ормандарды сақтау және сауықтыру, сондай-ақ олардың аумағын ұлғайту жөндегі міндеттер айқындалды. Оның ішінде 2 миллиард ағаш отырғызу жоспарланған. Сонымен қатар елді мекендерде көгалдандыру жұмыстары жүргізілуде. 2022 жылы 72300 дана көшет отырғызу жоспарланған. Бүгінде 73869 көшет отырғызылды. Жоспар 2%-ға артық орындалды. Облыстың елді мекендерін көгалдандыру жұмыстары ағымдағы жылы да жалғасады. Осы кезеңде 74950 көшет отырғызу жоспарланған. Оның ішіне саябақтарды бөлу, көгалдардың санын көбейту, сондай-ақ жасыл желектерді күтіп ұстау және қорғау ережелері қамтылмақ. Аслан Ертісбаев, Ботагөз Андыбаева, Нұрлан Оразалин, Семей телеарнасы.